Сәлеметсіз бе? Мен Байтұрсын Орыскөзарбайқызымын. Жасым 59-ға келеді, ала берсе. Өзім Қарағанды облысы Жанарқа деген жерден туғанмын. Қазір поселок Атасу деп аталады. Өзім со жақтікімін. Енді қазір Талдықорғанда тұрып жатырмын семьямен бірге. Алматыда оқығам, консерватория бітіргем, мамандығым музыкант. Қобыз сабағынан сабақ берем. Қазір музыкант школында, Емельяневада ошақта оқушыларға сабақ берем. Менің жолдасым тоже музыкант, бірақ қазір музыкамен айналыспай, басқа салада. Үлкен қызым Казантуды бітірген, Емин Сатпаева Алматыда. Қазір данный момент декретінде отпускада отыр. Алла берсе, екінші баланы тосып отырмыз, құдай берсе, екінші қызым осында ВТБ деген банкта менеджер болып жасайды. Ода екі баласы бар. Мына үлкен қызымда бір бала, енді алла берсе, осы февральдің басында екінші баланы тосып отырмыз. Сол немерелеріміз. Біз сол жақта адырғын істеп жүргенде, оша Талдықорғаннан оркестр ашылмақшы болды. Сол оркестрға біз как молодой специалисттер ретінде біз шақырды, жолдасым екеумізді. Соны ошақта оркестрді как ведущий специалист болып жұмыс жасадық та, соны ошақта қалып қалдық ошақта. Көбінесе музыкамен айналысамыз, немерелеріме көмектесем, мектепке апарам, сабақтарын оқимын. Сол әйтеуір тіршілік әйтеуір жүгіріп жүреміз, отырмаймыз. Арасында саудамен айналысамыз, сөйтіп жүреміз. Денсаулығы мен сол давление жағынан кішкене қиналдым. 160-қа дейін көтеріліп кетеді давлением. Одан кейін ұйықтай алмаймын дұрыс. Күш-қуатым жоқ болды, энергиям жоқ болды. Сосын кейін ішкі құрылыстарым ауыра бастады, соны өтім тола бастады, сонымен сол денсаулығым былай енді қазір енді жақсы, құдайға шүкір. Енді с возрастан басталады, гормональное изменение дейді ғой, гормональное изменение болады әйелдердің, содан уже климакс деген басталғаннан кейін уже давление көтеріле бастады. Оның алдын бетше давление деген білмеген. Басым ештеңе ауырмайды, вот именно басым ауырмайды ғой, білінбейді давлением. Әйтеуір бетім қызарып кетеді давление көтерілгенде. Сосын жүрегім қысыла бастайды да, содан кейін өлшеген кезде уже білем, мен уже давлениемді сезіп тұрам, біліп тұрам, что менде давление уже көтеріліп тұр. Но бірақ мен өзім уже біліп алдым давлениемді. Уже бетім қызара бастайды, өзім жүрегім қаға бастайды. Сабақ кезінде мен давлением көтеріліп тұрса да, мен сабағымды өзім жақсы көрем, өзім мамандығымды өте жақсы көрем, қатты жақсы көрем. Оған қарамаймын да, сабағымды өткізе берем, давлением көтеріліп тұрса, нетсе де. Ал енді мынау ішкі құрылысқа келсе, өтім толған кезде изжога болады. Сондай бір енді өзімді жаман сезінемді. Нашарлап, кішкене тамақ ішсем, уже жатқым келіп, қайта-қайта жатқым келе береді. Сосын түнде дұрыс ұйықтамаймын. Қайта-қайта дәретханаға жүгірем, көп рет, 5-6 рет, можно сказать. Қазір ондай жоқ. Ламбифаранды мынау асыларына деген передача бар ғой, сонда постоянно рекламировать етіп жүрді осы ламбифаранды. Сосын бұл ламбифаранды зерттедім, бүкіл адамдарды тыңдадым. Одан Баян Исатаевнаның мамасына тыңдадым, постоянно оқысылғай мақтап, сөйтіп тұрғаннан кейін. Сосын кейін шешім қабылдап, тапсырыс бердім Алматыға менеджерға, Инстаграмнан тауып алдым да. Соны ертеңінде сразу алып келді, ақшасын төлеп, соны алып іше бастап едім. Міне уже 10 ай болды мен ала берсе шыбатқаныма, 10 ай болды. Содан денсаулығым түзелді, ұйқым дұрысталды, давлением өзінің орнына келді, кәдімгі 120-80, менде сондай болатын постоянно. Давлением дұрысталды, сосын кейін энергиям, күш-қуатым пайда болды. Уже шапқап жүретін болды. Мен өзі жалпы өмірде позитивный адаммын. Жүріп жүрем, қазақша айтқанда пысық адам. Сол. Ошақта жүргенде филармониямен екі музыкант школада совместитель болып, екі ортада жүріп шапқылап жүрдім, давлением жоқ кезде. Қалай давлением пайда болды, соны уже бір жерге тұрақтадым да, сол музыкант школада жұмыс жасадым. Содан әріге осы уақытқа дейін жұмысымды атқарып келе жатыр. Нәтижені бар ғой, енді мен сразу байқадым деп айта алмаймын. 3 банканы іштім ғой, бірінші курс қойда, бір курс қойда. Сол кезде жақсы өзім сендім. Уже вақыт ұйқымда ғана бастады. Жаңа энергиям пайда болып, в общем, давлением де дұрысталды, қан. Сосын больницаға барып тексерілдім айтпақшы. Холестерин нормальный болды, сахар нормальный болды, потом давлением нормальный, бәрі керемет жақсы болды. Еще врач маған қарап, что-то сіз бірдеңе ішесіз ба деп сөйдеді.
Сосын мен иә ішіп жүрмін дедім. Вот бәрі дұрысталды прямо. Оның алдында менде сахар жоғары болды, холестерин, оған басқа бір дәрі берді, ол кезде мен ламифрен ішпегенмін. Содан кейін айттым ғой, слабость, вялость демеді, осылай өзім жаман чувствовать ететін. Қазір Аллаға шүкір бәрі тамаша. Қазір тем более осы вируста осы ламифрен өте пайдалы, иммунитетті көтереді, сосын күш қуат береді, денсаулығың, ішкі ағзаларың бәрі тазаланады, шлактарды, в общем, 100% табиғи өнім дейді ғой. Сосын мына балалар ауырады ғой, сол кезде мен өз бұрыннан сол әдетім, мысалы тамақ ісіп кетсе, балаларға обязательно 2 капля йод, сосын тұз, сосын кейін соданы араластырып, сумен тамағын шайдырам, не мұрын шайдырам, ішінде йод бар ғой, сразу момент 2 күнде кетіп қалады. Так что всем советую. И сол кезде мына жаңағы ламифрен ішінде йод бар ғой, жаңағы теңіз балдары бар, иә. Сол ламифренге табыс тілеймін, кісілердің бәрі ішсін. Қазіргі заманда вирусты убивать етеді, бәрі осы ламифрен ішсін, сол кісілерге денсаулықтарын күтсін, өздерін жақсы көрсін, бәрі жақсы болады деп ойлаймын.